армысыздар. Қазақ латын әліпбиіндегі келесі әріп «д». Кирилл нұсқасында ол былай жазылады. «Д» дыбысының латын графикасында таңбалануы мынадай. «Д». Латын алфавитінде «Д» дыбысы барлық тілде кездеседі. Қызықты факт айта кетейік. «Д» әріпінің әу бастағы шығу тарихын ғалымдар финики жазуымен байланыстырады. Бұл руна есіктеге мағынан білдіреді. Және тағы бір болжам бар. Мысыр иероглифтеріндегі балық таңбасы «Д» әріпіне ұқсайды. «Д» таңбасы тағы қандай мағына береді? Рим сандарындағы 500 саны «Д» таңбасы үлгісінде жазылады. Қазақ тілінде «Д» дауыссыз дыбыс. Дала, домбыра, топ. «Д» әріпінен басталатын есімі қазақ тарихында ерекше орын алатын тұлғалардың бірі әрі бірегейі Дінмұхамед Қонаев. Дінмұхамед Ахметұлы 1912 жылы 12 қаңтарда бұрынғы Верный, қазіргі Алматы қаласында дүниеге келді. Әкесі Меңлі Ахмет пен анасы Зәуренің 11 ұл қызының 3-ші баласы әрі тұңғыш ұлы болды. Меңлі Ахмет Жұмабайұлы ауыл шаруашылық және сауда мекемелерінде қызмет атқарған. Анасы үй шаруасында бала тәрбиесімен айналысты. Әкесі кішкентай кезінде Дінмұхамедті «Димаш, менің Димашым» деп еркелеткен. Кішкентай Димаш Алматыдағы нөмір 19-ші Чернышевский атындағы мектепте білім алды. Қазақ би өнерінің майталманы Шара Жиенқұлова Дінмұхамед Қонаевпен бір сыныпта оқыды. Шара былай деп еске алады. Вернадағы нөмір 19-ші мектепте менімен бірге ұзын бойлы, ақшыл, сары реңді зерек бала оқыды. Ол өте әдепті әрі сыпайы болатын. Сол Димаш бүгінде халқының сүйікті ұлы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев. Кейіннен нөмір 14-ші мектепке ауысып, сонда оқып жүргенде тау-кен инженері болуды армандайды. Ол өзінің кітабында Қазақтан шыққан тұңғыш инженер Мұхамеджан Тынышбаев сияқты білікті маман болғысы келетін жазған. 1931 жылы Қазақстан өлкелік комсомол комитеті Дінмұхамед Қонаевты Мәскеудің түсті металл институтына оқуға жібереді. 1936 жылы қолына диплом алған Қонаев Балқаш мыс қорыту комбинатының Қоңырат мыс кен орны, Қоңырат руднигіне жұмысқа орналасып, сонда еңбек жолын бастайды. 24 жастағы жас маман ешқандай қиындыққа қарамай, күн-түн демей еңбек етеді. Қонаев басқаратын цехтің жетістіктері туралы сол кезде газеттер жарысып жазды. Рудникте жұмыс істеп жүріп, еңбек демалысын алып Алматыға келгенде Зухра Шәріпқызы Ялымовамен танысады. Екеуі күнде кешкісін кездесіп, отбасын құрамыз деген серт байласады. 1939 жылы Дінмұхамед Қонаев Қазақстан коммунистік партиясы орталық комитетінің өкімімен Балқаштан Алматыға келеді. Мұнда оны Алтай полиметал комбинатына жібереді. Міне, сол кезде Димаш Зухрамен шаңырақ көтеріп, кішігірім той жасап, екеуі Өскеменге жолға шығады. 1942 жылы аумалы төкпелі қиын қыстау кезеңде Мәскеу 30 жастағы Қонаевты Қазақ КСР халық комиссарлары кеңесі төрағасының орынбасары етіп тағайындайды. Ал 1955-1960 жылдары Қазақ КСР жоғары кеңесінің төрағасы болды. 1960-1986 жылдары Қазақстан компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы қызметін атқарды. 1986 жылы 16 желтоқсан күні Қазақстан орталық комитетінің бірінші хатшылығынан алынып, орнына Геннадий Васильевич Колбин тағайындалады. Бұған наразы болған қазақ жастары алаңға шықты. Бұл оқиға қазақ тарихында желтоқсан оқиғасы ретінде қалды. 1987 жылы Мәскеуде орталық комитеттің пленум өтіп, Қонаевты политбюро мүшелігінен, кейіннен компартия қатарынан шығарды. Осы уақытта Қонаев үй қамақта отырды. Оның барған жері, сөйлескен адамдары барлығы бақылауда болды. Мұндай қиын жағдай Қонаевтың отбасын есеңгіретіп кетті. 1990 жылы 20 сәуірде жұбайы Зухра Шәріпқызы Қонаева қайтыс болды. Қазақстан тәуелсіздігін алғаннан кейін Қонаевтың басына үйірілген бұлт сейіле бастайды. Қонаев халқымен қайта қауышты. 1993 жылы 22 тамызда 19 сағат 22 минутта Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев 82 жасқа қараған шағында дүниеден озды. Әрине, бір бағдарламаның ішіне Қонаев әлемін сыйдыру мүмкін емес. Біз бүгін есімі «Д» әріпінен басталатын ұлы тұлға туралы айттық.
осымен бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Эфирде келесі кездескенше, аман, сау болыңыздар.